Еліміздің басты ақпараттық арнасы тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Студияда Дастан Мүрсәлім. Ақордада Қазақстан мен Өзбекстан президенттері шағын құрамда келіссөз жүргізді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанға мемлекеттік сапармен келген үшін Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёевке шынайы ризашылығын білдірді. Туысқан өзбек халқының басшысын қазақ елінде қарсы алу үлкен мәртебе деген президент Өзбекстанның маңызды әрі сенімді серіктес ретіндегі рөліне жоғары баға берді. Сондай-ақ, бүгін екі мемлекет арасында ынтымақтастық пен одақтастықтың негізгі бағыттарын айқындайтын құжаттарға қол қойылады. Өз кезегінде Өзбекстан президенті көрсеткен сый құрмет үшін Қасым Жомарт Тоқаевқа алғысын жеткізді. Ол Қазақстанға жасаған мемлекеттік сапарының тарихи мәнге ие екенін айтты. Келіссөз барысында тараптар саяси, сауда-экономикалық, көлік-транзит, инвестиция, энергетика, ауыл шаруашылығы, су ресурстары, мәдени-гуманитарлық және өнеркәсіп кооперация салаларындағы ықпалдастықты одан әрі нығайту перспективаларын талқылады. Сондай-ақ өңірлік және халықаралық күн тәртібіндегі мәселелерді қарастырды. Президенттер қазақ-өзбек қатынастары барлық бағыт бойынша өркендеп келе жатқанын атап өтті. Аса құрметті Шавкат Мейрамұлы, ең алдымен қазақ еліне қош келдіңіз деп айтқым келеді. Сіз менің шақырымды қабыл алып, мемлекеттік сапармен келіп отырсыз. Осыған байланысты мен үшін ризашылымды білдіргім келеді. Бүгін біз жоғары мемлекетаралық кеңестің бірінші отырысын ашып отырмыз. Бұл шын мәнінде екі жақты қатынастар тарихындағы айтулы оқиға. Бүгінгі келіссөздер біздің нақты бағыттары бойынша ынтымақтастығымызды одан әрі кеңейтуге, сондай-ақ достас әрі бауырлас халықтарымыздың өсіп-өркендеуіне ықпал ететініне сенімдімін. Қасым Жомарт Тоқаев пен Шавкат Мирзиёев Қазақстан мен Өзбекстанның жоғары мемлекетаралық кеңесінің бірінші отырысына қатысты. Кеңес отырысында екі елдің сауда экономика, көлік транзит, су шаруашылығы және энергетика, мәдени-гуманитарлық салалардағы ынтымақтастығын кеңейтудің басым бағыттары талқыланды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қазақ-өзбек қатынасы стратегиялық серіктестік және одақтастық рухында тұрақты дам келе жатқанын атап өтті. Сондай-ақ еліміз Өзбекстанмен ынтымақтастықты нығайта түсуге айрықша көңіл бөлетін жеткізді. Әрі екі ел арасындағы алыс-берісті қысқа уақыт ішінде 5 миллиард долларға дейін жеткізіп, таяу жылдары екі еселеуге қос елдің де әлеуетінің жететініне сенім білдірді. Сонымен қатар президент көлік-транзит артықшылықтарын барынша тиімді пайдалану маңызды екенін айтты. Бұл ретте мемлекет басшысы тарифтерді оңтайландыру, әкімшілік рәсімдерді жеңілдету және жүк жеткізу мерзімін қысқарту жөнінде бірлескен шаралар қабылдау қажет екеніне назар аударды. Мемлекетаралық кеңес отырысы барысында трансшекаралық өзендердің су ресурстарын кешенді әрі рационалды пайдалану, мәдени-гуманитарлық ынтымақтастықты нығайту мәселелері қозғалды. Өзбекстан қазақ еліне бауырлас мемлекет, тату көрші, маңызды әрі сенімді серіктес. Халықтарымыздың мызғымас достығы ортақ тарихқа және құндылықтарға негізделген. Қазақ-өзбек қатынасы стратегиялық серіктестік және одақтастық рухында тұрақты дам келе жатыр. Біз Өзбекстанмен ынтымақтастықты нығайта түсуге айрықша көңіл бөлеміз. Былтыр одақтастық қатынастар туралы тарихи шартқа қол қойдық. Бүгін алдағы 10 жылға арналған стратегиялық әріптестікті және одақтастықты дамыту бағдарламасын бекітеміз. Осы маңызды қадамдар екі елдің байланысын дамытуға айрықша серпін береді деп сенеміз. Сондай-ақ Өзбекстан президенті Қазақстанға жасаған бұл жолғы мемлекеттік сапарының нәтижесінде стратегиялық серіктестік пен одақтастық мүлдем жаңа деңгейге көтерілетініне сенім білдірді. Өзбек елі басшысының айтуынша 2034 жылға дейінгі стратегиялық әріптестік пен одақтастық бағдарламасы әзірленді. Сыртқы саясат ведомстволары басшыларының жетекшілігімен кеңес құрылып жатыр. Оның аясында тараптар екі елдің парламенттері, үкіметтері, сыртқы саясат ведомствосы және салалық министрліктері арасындағы байланыстарды арттыра түсу маңызды екеніне назар аударды. Сондай-ақ халықаралық және өңірлік құрылымдар, соның ішінде Біріккен Ұлттар Ұйымы, Дүниежүзілік Сауда Ұйымы,
Орталық Азия мемлекеттері башыларының консультативтік кездесулері және Орталық Азия плюс формат аясында бір-біріне қолдау білдіруге уағдаласты. Кеңес отырысының қорытындысы бойынша бір қатар шешімге қол қойылды. Бүгін біз жоғары мемлекетаралық кеңестің бірінші отырысын ашып отырмыз. Бұл шын мәнінде екі жақты қатынастар тарихындағы айтулы оқиға. Бүгінгі келіссөздер біздің нақты бағыттар бойынша ынтымақтастығымызды одан әрі кеңейтуге, сондай-ақ достас әрі бауырлас халықтарымыздың өсіп-өркендеуіне ықпал ететініне сенімдімін. Шағын құрамдағы келіссөзбен мемлекетаралық кеңес отырысынан кейін Қасым Жомарт Тоқаев пен Шавкат Мирзиёев бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері үшін бірлескен мәлімдеме жасады. Президент Өзбекстан басшысының мемлекеттік сапарын екі елдің ынтымақтастығын нығайту жолындағы маңызды қадам ретінде бағалап, Қазақстан мен Өзбекстанның ежелден іргесі бөлінбеген ағайын ел екенін атап өтті. Қасым Жомарт Тоқаев Өзбекстан президентіне Қазақстан Республикасының ең жоғарғы мемлекеттік наградасы Алтын Қыран орденін табыс етті. Мемлекет басшысы марапат кезінде Шавкат Мирзиёевті өзбек елінің нағыз көшбасшысы, халықаралық деңгейдегі саясаткер ретінде танитынын айтты. Сондай-ақ, екі ел арасындағы қарым-қатынасты нығайтуға өлшеусіз үлес қосқан көрнекті мемлекет қайраткер ретінде құрметтейтінін жеткізді. Өз кезегінде мәртебелі мейман қазақ әріптесімен бауырлас халыққа ризашылығын білдірді. Считаю эту высокую награду. Бұл марапат екі халық арасында ғасырлар бойы жалғасқан шынайы достық және тату көршілік қатынастарды арттыруға қосқан бірлескен күш-жігерімізге берілген лайықты баға деп санаймын. Қазақстан біздің ең жақын, сенімді әрі уақытысынан өткен серіктесіміз. Бүгін екі ел президенттері Қытай, Қазақстан, Өзбекстан бағытындағы пойыздың Сиянъян Ташкентке келуіне орай салтанатты іс-шараға қатысты. Контейнерлері пойыз 44-86 шақырым жолды 5 тәуліктің ішінде жүріп өткен. Бұл рекордтық көрсеткіш. Жүк пойызы Сиян қаласындағы порттан Қазақстан аумағы арқылы Ташкентке жөнелтілді. Жалпы былтыр екі ел арасындағы жүк тасымалының көлемі 31 миллион тоннадан асты. Бұл көрсеткіш әлі еселене түсуі мүмкін. Себебі жүк тасымалын ұйымдастыру мен Трансауған бағытын дамыту қос тарап үшін тиімді. Қазақ-өзбек байланысы ғылым-білім саласында да дами түспек. Оған дәлел бүгін Алматыда Ташкент ирригация және ауыл шаруашылығын механикаландыру инженерлері институтының филиалы ашылды. Ал Шыршы қаласында Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан зерттеу университетінің филиалы құрылды. Салтанатты шараны екі елдің президенттері бейне байланыс арқылы тамашалады. Сондай-ақ тараптардың ведомство басшылары атқарылған жұмыстарды саралап, ынтымақтастықтың басым бағыттарына тоқталды. Келіссөздер қорытындысы бойынша Қасым Жомарт Тоқаев пен Шавкат Мирзиёев бірқатар құжаттарға қол қойды. Атап айтқанда Қазақстан Республикасы мен Өзбекстан Республикасы жоғары мемлекетаралық кеңесінің екі жақты ынтымақтастығын одан әрі дамыту жөніндегі шешімді және сыртқы істер министрлері кеңесі туралы ережені бекітті. Сондай-ақ Өзбекстан президентінің елімізге мемлекеттік сапар аясында екі жақты ынтымақтастықты арттыруға бағытталған 12 құжатқа қол қойылды. Оның ішінде қазақ-өзбек мемлекеттік шекарасының режимі туралы келісім, екі ел үкіметтері арасындағы мәдени-гуманитарлық ынтымақтастық жөніндегі іс-шаралардың жоспары бар. Бұдан бөлек Астана қаласы әкімдігі мен Ташкент қаласының хакимияты арасындағы сауда-экономикалық инвестициялық ынтымақтастықты кеңейту жөніндегі нақты іс-шаралар жоспары бекіді. Келісімдер екі ел арасындағы ауыл шаруашылығы, денсаулық сақтау, кәсіпкерлік салаларын кеңінен қамтып отыр. Әзербайжан президенті Ильхам Әлиев Орталық Азия мемлекеттері басшыларының 6-шы консультативтік кездесуіне қатысу үшін Астанаға келді. Мәртебелі мейманды үкімет басшысы Олжас Бектенов елорда әуежайында күтіп алды. Айта кетейік, аймақтық ынтымақтастықты тереңдету мен кеңейтуге бағытталған бұл шара 2018 жылдан бері өткізіліп келеді. Қазақстан мен Әзербайжан арасындағы екі жақты қатынастар сауда, экономикалық және мәдени-гуманитарлық өзара іс-қимылдың барлық саласы бойынша дамып келеді. Өткен жылдың қорытындысы бойынша Қазақстан мен Әзербайжан арасындағы тауар айналымы 14,3% артып, 529 миллион доллардан асты. Екі ел мұнай-газ, көлік-логистика,
цифрлық коммуникация және ғарш өнеркәсібі салаларында бірлескен жобаларды іске асырып келеді. Оның ішінде Транс-Каспий халықаралық көлік бағыты шеңберінде Каспий теңізінің түбімен талшықты оптикалық байланыс желісін және терең су электр кабелін тарту жобалары бар. Сондай-ақ екі жақты ынтымақтастық әлеуетін ашу мақсатында бірлескен тікелей инвестиция қоры құрылды. Астанаға Орталық Азия мемлекеттері басшыларының 6-шы консультативтік кездесуіне және Орталық Азия плюс Жапония диалогы саммитіне қатысу үшін Қырғызстан президент те келді. Садыр Жапаровта премьер-министр Олжас Бектенов күтіп алды. Егемен Қазақстан газетінде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың көлемді мақаласы жарияланды. Онда Орталық Азия елдеріндегі ахуал, бестік бірлестіктің алыс-беріс, барыс-келістегі жеткен жетістіктері және алдағы маңызды міндеттері жайлы айтылған. Президент өз жазбасында тағы да қандай мәселелерге тоқталды. Толығырақ әріптесім Шерния Жалғасбекұлы тарқатады. Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан мен Тәжікстан және Түркменстан. Бұл түні бір тарихи ортақ бауырлас мемлекеттер. Бүгінде жаһан жұрты әлеуеті артып дамудың даңғылына шыққан елдерді Азия бестігі деп атайды. Тараптар тату, өзара алыс-берісті де, барыс-келісті де жандандырып келеді. Бестіктің тарихында сындарлы сәттер аз болмады. Дегенмен аймақтағы ахуалды тұрақтандыруда тараптардың сарабдау саясатының арқасында арадағы әлеуметтік, экономикалық, мәдени байланыс нығая түсті. Мұны бүгінгі мақаласында мемлекет басшысы да баса айтты. Бүгінгі таңда бес мемлекет арасындағы саяси, сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық қатынастар нақты мазмұнға ие болып, терең стратегиялық әріптестік пен одақтастық деңгейге көтерілді. Орталық Азия мемлекеттері сыртқы саяси қарым-қатынаста өзінің салихалы стратегиясын жасай алды. Бұл қадам еларалық және өңіраралық мүдделер тепе-теңдігін сақтап, еліміздің жаһандық үдерістерге толыққанды қатысуына жол ашты. Бестік басшыларының достыққа құралған әріптестік байланысын да айрықша айту керек. Қазірде Орталық Азия күллі әлем көзтіккен өркениет аралық диалог алаңына айналды. Түрлі халықаралық ұйымдар құрылды. Мәселен, бір ғана Орталық Азия плюс форматындағы басқосулар 9 мәрте өтіп, жаһан жұртының болашағы үшін маңызды шешімдер қабылданды. Келелі кеңес бұл жолы Жапонияның қатысуымен бізде өтеді. Біздің мемлекетіміз Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының маңызды қарарларының тең авторлары атана отырып, жаһандық орнықты даму, жалпыға бірдей қауіпсіздік пен тұрақтылықты қамтамасыз ету, өңірлік және халықаралық құрылымдар аясында бір-біріне қолдау көрсету сияқты мәселелер бойынша ортақ ұстанымнан айныған емес. Қазақ басшысы Егемен Қазақстан газетінде жариялаған көлемді мақаласында алдағы 10 жыл аймақтың болашағын айқындайтын кезең екеніне ерекше тоқталды. Геосаяси ахуал күн санап құбылған аумалы төкпелі шақта қарым-қатынасты одан әріні қайтудың маңыздылығын айтты. Қазіргі қол жеткізген жетістіктерді түгендеді. Мәселен, кейінгі 5 жылда арадағы алыс-беріс 2 есеге артып, 5,7 миллиард доллардан 11 миллиард долларға дейін көбейді. Былтырғы ішкі тауар айналымы 22%-ға өсті. Қазақстанда да қарқынды даму байқалады. Орталық Азия елдерімен сауда саттық 26,8%-ға артып 8 миллиард долларға жеткен. Қазақстан бүгінде Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан елдерімен одақтастық қатынас орнатып, Түркменстанмен стратегиялық әріптестікті дәйекті түрде кеңейтіп келеді. Халықтарымыздың өзара жақын болуға ұмтылысы барлық деңгейдегі байланыстың күшеюінен де көрінеді. Мемлекет басшыларының бір-біріне жиі сапарлап, тұрақты кездесуі парламентаралық, үкіметаралық және ведомствоаралық байланыстарды тереңдетуге тың серпін берді. Мемлекет басшысы бауырлас елдердің алдағы 6 маңызды міндеттері жайлы айтты. Қарым-қатынастың алғышарты аймақтағы бейбітшілік пен тұрақтылықты сақтау. Екінші кезекте экономикалық әлеуметімізді арттыру маңызды. Оған одақтас мемлекеттердің мүмкіншілігі жеткілікті. 4 миллион шаршы шақырымға жуық аймақты қоныстанған 80 миллион халық үлкен нарық. Табиғи ресурстар да мол. Әлемдегі уранның 20, мұнайдың 17, ал табиғи газдың 7% Орталық Азия елдеріне тиесілі. Өңір көлік логистика саласы бойынша да мол мүмкіндікке ие. Қазір біздің мемлекеттеріміз жаңа көлік дәліздерін қалыптастыруға қатысты басқа да маңызды идеяларды жүзеге асыруға кірісті. Қазақстан өзінің серіктестерімен бірлесіп, Транс-Каспий халықаралық көлік бағдарын барынша дамытып жатыр. Осы бағытпен тасымалданатын жүк көлемі орта мерзімде 5 есе артуы мүмкін. Жаһан жұрты ғаламдық жылынудан жапа шегіп, қоршаған ортаны қорғаудың тиімді тәсілін іздеуде. Бұл тұста бестік байырқалы бастамаларды қолға алған Қасым Жомарт Тоқаев 4-ші басты міндет ретінде су энергетика және азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуді атады.
Жахандық климаттың өзгеруінің салдарын азайтатын маңызды қадам жасыл экономикаға көшу. Өңір елдерінде жаңартылатын энергия өздеріндегі үлкен табиғи әлеуетін іске асыруға ұмтылыс бар. Мәселен, Қазақстан 2030 жылға қарай жаңартылатын энергия көздерінің үлесін 15%-ға дейін жеткізуді жоспарлап отыр. Ал 2060 жылға қарай біз көміртегі бейтараптығына қол жеткізуге ниеттіміз. Орталық Азия әлемдегі халқы ең жас өңірлердің бірі. Аймақтағы адамдардың орташа жасы 28,7 жыл. Бұл 2040 жылға дейін 28,3-ке дейін төмендеуі мүмкін. Яғни халқы еңбекке жарамды, әлеуеті жоғары деген сөз. Бұл бірінші кезекте бестіктің экономикалық және әлеуметтік дамуына зор септігін тигізеді. Осы тұста Қасым Жомарт Тоқаев өңір жастары білімге құштар, бастамашыл болу керектігін сөз етті. Ғылымды дамытуда тізе біріктіруді ұсынды. Кейінгі жылдары елімізде шетелдік бірқатар жетекші университеттің өкілдіктері ашылды. Ғылыми зерттеуді жүзеге асыратын жоғары оқу орындарының саны артып келеді. Технологиялық парктер мен инженерлік орталықтар ашылып жатыр. Бұл жұмыс Қазақстанда өңірлік білім беру хабына айналдыру жөніндегі стратегиялық мақсатымыздың аясында жүргізіліп отыр. Біз жоғары білім берудің Орталық Азиядағы бірыңғай кеңістігін құру жолында күш жігерімізді біріктіріп, сеніммен алға қадам бастық. Алтыншы маңызды міндетте мемлекет басшысы бірлік ұғымына кеңінен тоқталды. Тереңнен тін тартқан төл тарихымызды, біте қайнасқан болмысымызды, ұмыт болған сенім нанымдарымызды ұлттар жадында жаңғыртуды ұсынды. Жаһандық бәсекеге қабілетімізді арттыру үшін біз бірлігімізді сақтай отырып, ортақ мақсаттарға үздіксіз ұмтылуымыз керек. Ұлы Абай бірлік ақылға бірлік деп бекер айтпаған. Қазір жер жүзінде геосаяси жобалар мен идеологиямалар дәріптеліп жатыр. Мұндай жағдайда біз өзімізге тән қонақжайлық, ынтымақ және өзара қамқорлық сияқты қасиеттерімізді, сондай-ақ отбасылық құндылықтарымызды және басқа да озық дәстүрімізді қамтитын рухани мәдени кодымызды көздің қарашығындай сақтауымыз керек. Қазақ басшысы, табысты Орталық Азия, табысты Қазақстан кандидатын дәйекті түрде ұстанып келеміз деді. Әрі осы мақсатта бірлестіктің әлеуетін көтеруге ниетті екенін айтты. Қасым Жомарт Тоқаев мақаласын стратегиялық әріптестеріміз бен одақтастарымыз интеграциялық үдерістерді одан әрі дамытуға қаншалықты дайын болса, біз де соншалықты дайын екенімізді мәлімдейміз деп аяқтады. Шернер Жалғасбекұлы, Қанат Махмутов, 24 KZ. Орталық Азия елдерінің ортақ ақпарат алаңы болуы керек. Бүгін Астанада өткен аймақтың ақпарат министрлерінің консультативті кездесуінде осындай ұсыныс айтылды. Кеңесте Silkway жобасы, яғни қазақ, өзбек, қырғыз, орыс, ағылшын тілдерінде хабар тарататын арна жұмысы таныстырылды. Сонымен қатар ортақ медиа ресурстың мүмкіндіктерін тиімді пайдалану жолдары талқыланды. Телеарнаны 120 елдің тұрғындары тамашалай алады. Осылайша Орталық Азия елдерінің мәдениетін әлемге танытып, аймаққа деген қызығушылықты арттыру көзделіп отыр. Кездесу барысында ең алдымен біз медиа жолдарды талқыладық. Орталық телеарна, орталық сайт. Барлық осы жобалар біздің мемлекет басшысының тапсырмасының аясында және президенттің бастамасының ұйытқысын ретінде біз жұмыс жасап атырмыз. Өткені басты мақсат біздің бір-біріміздің елдің, бір-біріміздің мемлекеттеріміздің достығын, жетістігін алмасу және мынау жалған ақпаратқа төтеп беру. Халықаралық жаңалықтар таратудан біздің тәжірибеміз бар. Комитетіміздегі арнайы бөлім ақпаратты түркмен және орыс тілдерінде ұсынады. Егер осындай Орталық Азияға хабар тарататын арнаға еліміздің жаңалықтарын көрсетіп, мәдениетін таныстыру мүмкіндігі болса, қуана қосыламыз. Сонымен қатар Қазақстанға түркмен тілінде ақпарат жазатын мамандар керек болса, ұсынуға дайынбыз. Енді өзге де ақпараттар. Атырау облысында бүгінге дейін жайық өзеніне шамамен 44 миллион дана шабақ жіберілді. 1000 келіден астам өлген шабақ санитарлық талапқа сай жойылды. Оған 92 бірлік техника мен 517 адам жұмылдырылды. Бұл туралы өңір басшысы Серік Шәпкенов айтты. Қазір облыста өр суынан кейін жайылмаларда қалған шабақтардың қырылуын тоқтату шаралары қолға алынды. Жүйелі жұмыстары Махамбет пен Индер аудандарында жүргізіліп жатыр. Облыс әкімі Атырау қаласында осынау түйткілдің түйінін шеше алмай отырған басшыларды сынға алды. Жұмыстың мен жүйелігін көріп отырған жоқпын. Енді сіздер ұйымдастырмағанда кім ұйымдастыру керек оны? Бірінші кезекте Нұрлан Қойланыш ауыл шаруашылығы басқармасымен цифровизациямен геодезистерді алыңыздар да дрондары бар бүкіл жаңағы айналасында ұшып
кішкентай-кішкентай деген көршіктердің барлығын номерация істеп, бір-бірден барлығын өтіп шығындар. Уақыт өте тығыз. Израиль елдегі су қоймаларының құрылысына инвестиция салады. Бұл туралы су ресурстар және ирригация министрлігінің баспасөз қызметі хабарлады. Ведомство басшысы Нұржан Нұржігітов Израильдің ірі компанияларының өкілдерімен кездесті. Тараптар су саласының түрлі бағыттары бойынша ынтымақтастық мүмкіндіктерін талқылады. Атап айтқанда, су шаруашылығы нысандарын салу және реконструкциялау бірлесіп кадр даярлау жөнінде сөйлесті. Израильдік бизнесмендер су қоймаларын салумен қатар су тасқынын болжау және одан қорғанудың заманауи жүйелерін ұсынуға дайын. Сонымен қатар кездесуде су үнемдеу технологияларын енгізу, суды тазарту және қайта пайдалану, су ресурстарын бөлу мен есепке алуды автоматтандыру жұмыстары бойынша серіктестік орнату мәселелері қаралды. Мы в первую очередь, конечно, занялись. Біз бірінші кезекте нормативтік құқықтық базамен айналыстық. Су ресурстарын басқарудың жаңа тұжырымдамасын, жаңа кодексін жасап шықтық. Қазіргі таңда біз атқарылуға тиіс жұмыс көлемін анықтадық. Бұл бағытта ирригация жүйелерін жаңғырту, ауыз сумен жабдықтау желісін тұрғызу жұмыстары жүргізіледі. Осы орайда бізді экономиканың барлық саласын сумен қамтамасыз етудегі Израильдің тәжірибесі қызықтырып отыр. Елде жол апатынан көз жұмған жігіттің ағзасы 4 науқасқа трансплантталды. Дәрігерлердің айтуынша, барлық операция сәтті аяқталды. Донорлық көмекке марқұмның туыстары келісім берген. Денсаулық сақтау министрі оларға алғыс білдіріп, құрмет көрсетті. Жан түршігерлік жол апатына түскен Максим небәрі 18 жаста еді. Ол Түркістан облысының тумасы. Оқыс оқиға салдарынан бас ми жарақатын алған. Бірнеше тәулік бойы жансақтау бөлімінде жатыпты. Алайда дәрігерлер оның өмірін сақтап қала алмады. Кейін туыстарынан марқұмның ағзасын өзге науқастарға алуға рұқсат сұраған. Но он поступил уже в очень тяжелом состоянии. Інім ауруханаға өте ауыр халде түсті. Дәрігерлер қолдан келген көмекті жасағанын айтты. Артынша ми тіндері өлгенін хабарлады. Сондықтан оның ағзасын донорлыққа пайдалануды ұсынды. Бізде ойланатын көп уақыт болған жоқ. Ауыр жағдайда тұрсақта бір түн ішінде шешім қабылдап келісім бердік. Туыстарының келісімінен соң дәрігерлер жедел операцияға кірісті. Марқұмның жүрегі, өкпесі, бауыры мен екі бүйрегі алынды. Ол ағзалар жағдайы мүшкіл 4 науқастың өміріне араша болды. Жүрегін Шымкент қаласындағы кардиоцентр орталығына тасымалдадық. Бір бүйрек Астана қаласына, 16 жасар балаға салынды. Бауыры Алматы қаласына, ұлттық ғылыми хирургия орталығына салынды. Және бір бүйрек біздің облыстық клиникалық ауруханасында Тараз қаласының азаматына салынды. Қазіргі жағдайда науқастардың барлығы жағдайы жақсы. Денсаулық сақтау министрі Ақмарал Әлназарова марқұмның туыстарына көңіл айтып, донорлыққа келіскені үшін алғысын білдірді. Сондай-ақ, денсаулық сақтау ісіне қосқан үлесі үшін төсбелгісін табыстады. Дәрігерлердің айтуынша, жыл басынан бері елімізде 5 мәйіттік донор тіркеліп, 19 ағза трансплантталды. Мысалы, бүйрек жетіспеушілігі бар, бауыр жетіспеушілігі бар, бауыр жетіспеушілігі деген ол бауыр циррозы. Ол білесіздер, ішке сары су жинады, ондай науқастар қан құсады, олар әрең жүрген науқастар. Кез келген уақытта өлім қаупі бар науқастар. Және жүрек шамасыздығы деген білесіз. Ол мысалға даже 10 метр, 20 метр жүрген кезде ентігіп жүре алмайды ондай науқастар. Жүрегінің шамасыздығы бар да, сондай науқастарға жүрек салынады. Денсаулық сақтау министрлігі қазір елімізде отандық трансплантологтарды даярлау деңгейі жоғарылағанын айтады. Сондай-ақ салаға халық тарапынан да қолдау арта түскен. Еркебұлан Смадияров, Өрден Жарқын, 24 кезет. Әзірге осы жаңалық күтіңіз.